Шымкентте осыдан 3 күн бұрын туысы 4-ші қабаттан лақтырып жіберген 2 жасар сәби есін жимастан көз жұмды. Дәрігерлер бүлдіршінді аман алып қалу үшін лапароскопиялық диагностика жасаған, медициналық барлық көмекті көрсеткенімен нәтиже болмапты. Баланың өліміне себепші болған 40 жастағы азаматты полиция сол күні қамауға алды. Әзірге оның сырқатына байланысты ұзақ жылдардан бері психоневрологиялық диспансердің арнайы есебіне анықталған азамат екені ғана мәлім. Қылмыс іс қозғалып, сезіктіге айып тағылып, тергеу сотымен қамаққа алынды. Қазір таңда сезіктіге сот психиатриялық экспертиза тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде.